Ағаштардың астарын былай ашып қарасаңыздар, қаншама көп қарақат. Мына жақтан. Мінекей біздің жинаған қарақатымыз. Мына жерде кішкене жапырақтары да араласып кеткен екен. Тазалап, қазір жуамыз. Кептіріп, сосын қантқа араластырып қоямын. Бір килограмм қарақатқа 1 килограмм қант қосылды. Арасында жапырақтарын алып тастаймыз, болып қалса. Блендерден өткізген қарақат қантымызда еріді. Енді қазір мына банкілерге құйып шығамыз. Биылғы қандай қарақаттар дома үлкен болып өскен. Майда емес биылғы қарақат. Керемет. Мына варенье блендермен араластырылмаған, жай қантқа араластырылып, қайнатылған түрі. Мына көрдіңіздер ме? Түрі карамель сияқты. Екінші түрі блендермен араластырылып, қантпен қайнатылмаған түрі. Біздің бәрімізге қайнатылмаған түрі ұнады. Сіздер де жасап көріңіздер. Ұнаса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.